Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum құрметті бауырлар. Медицинский курс дәрісін жалғастырамыз. Бүгін 8-ші дәріс. Бүгін 8-ші дәріс бірінші томның. Бисмилlah. Хәдә раджулу таҗирун. Бұл кісі сатушы. Ва далика раджулу табибун. Ал ана кісі дәрігер. Хәдә раджулу табибун. Далика раджулу табибун. Ал ана кісі дәрігер. Исмут таҗири Махмудун. Сатушының есімі Махмуд. Васмут табиби Саидун. Дәрігердің есімі Саид. هذا البيت للتاجر وذلك البيت للطبيب. Бұл үй сатушыныкі. وذلك البيت ал ана үй дәрігердікі. بيت التاجر أمام المسجد. بيت التاجر أمام المسجد. Сатушының үйі мешіттің алдында. أمام المسجد мешіттің алдында. Зорф мәкан деп аталады мынау. Жалпы зорф мәкан деген бірдеңенің алдында, артында деген мағына. Өткенде зорф заманды өттік. Сабақтан алдын, сабақтан кейін деген сияқты. وبيت الطبيب خلف المدرسة. Дәрігердің үйі мектептің артында. Лиман хадиге сайярату. Мына мәшіне кімдікі? Валиман тилка. Ал ана мәшіне кімдікі? Валиман тилка сайяра деген мағынада ғой. Валиман тилка. Мына мәшіне кімдікі? Ал ана мәшіне кімдікі? Хадиге сайярату литтабиби. Мына мәшіне дәрігердікі. Ва тилка литтаҗири. Ал ана мәшіне сатушыныкі. Хадиге сайярату. Мына мәшіне минал Ябани, Япониядан. Ва тилка мин Америка. Ал ана мәшіне Америкадан. Жаттығулар. Әжип анил әсіләтил әтия. Келесі сұрақтарға жауап беріңіз. Мына сұрақтарға жауап бергеніңізде нәжидегі сөйлемнен тауып көшіп жаза салыстар болды. Мән хәдә роджул ва мән далика роджул. Бұл кісі кім, ал ана кісі кім? Бұл кісі сатушы, ана кісі дәрігер деп нәжіге жазасыз. Ана тауып. Мәсмут тәжири. Сатушының есімі кім? Жазасыз нәжіге. Мәсмут табиби. Дәрігердің есімі кім? Исмут табиби Саидун деген сияқты бағанағындай. Min ayna sayaratu tabibi. Dәрігердің мәшінесі қайдан еді? Sayaratu tabibi minal Yaban. Жазасыз. Min ayna sayaratu tajiri. Сатушының мәшінесі қайдан еді? Сатушының мәшінесі қайдан еді? Sayaratu tajiri min Америка. Айна байту tajiri. Сатушының үйі қайда? Байту tajiri амам al-masjidi. Жазасыз нәжіге. Айна байту табиби. Байту табиби خلف المدرسة деп жазасыз нәжіге. Арғай. Иқра вактуб. Оқыңыз және жазыңыз. Хәдәл валаду Халидун ва даликал валаду Мухаммадун. Бұл бала Халид, ал ана бала Мухаммад. Хәдәл раджулу мударрисун ва даликал раджулу мухандисун. Мына кісі оқушы мұғалім, ал ана кісі мухандис, яғни инженер. هذا الكتاب جديد وذلك الكتاب قديم. منا كتاب жаңа, ал ана كتاب ескі. هذه السيارة لعلي وتلك لخالد. منا ماشينة عليدك، ал анау خالدك. هذا الباب مفتوح وذلك الباب مغلق. هذا الباب مفتوح وذلك الباب مغلق. منا есік ашық, ал ана есік жабық. لمن هذه الساعة. أنا ساعة كمدك؟ هي لعباس. وول عباستك. أهذا البيت للطبيب. منا دارجردك ما تنصرخ. لا جوق. هو للمدرس. جوق والمعلمدك. أهذه الدراجة لابن المؤذن. منا велосипед азаншының баласыны кама. نعم يا وول азаншының баласының велосипеді. من هذا الولد. бұл бала кім? Мына бала кім? Хуа талибун минал Ирак. Ол Ирактан келген студент. Адаликал байту жадидун. Ана үй жаңа ма? Ла жоқ. Хуа қадимун жиддан. Ол үй өте ескі. Ол өте ескі, яғни ол үй өте ескі. 11 деп қойыпты. 11. هذه السيارات من اليابان وتلك من سويسرا. Швейцария. Мына машина
Япониядан, ал анау Швейцариядан. هذا السكين من ألمانيا. Бұл пышақ Германиядан. وتلك الملعقة من إنكلترا немесе Инкилтера, Англиядан. Англия. Великая Британия. Үшінші жаттығу. اقرأ المثال الآتي ثم حول الجمل الآتية مثله. مثلا هذا كتاب. بنا هذا الكتاب لمحمد деп ауыстырып сөйлем қылып жазасынан мынандай сөздерді. Ары қарай кеттік. هذا طبيب من الهند. هذا طبيب من الهند. Біз былай жазасыз. هذا الطبيب ألف لام қосып жібересіз. هذا الطبيب من الهند болады. هذه سيارة. Бұны هذه السيارة للمدير деп жазасыз. Әлif лам қосып жазып жүрсіз. Яғни бұл машина директордікі деп жазасыз. Ал не жерде болса бұл машина هذا سيارة للمدير деп айтылмайды араб тілінде. Директордың машинасы деп айтқыңыз келсе هذه السيارة للمدير болады. هذه سيارة деп айтылмайды. Ары қарай ذلك ولد. نجد ذلك ولد ابن المدرس. ذلك الولد ابن المدرس болады. ذلك الولد ابن المدرس. ذلك الولد ابن المدرس. ذلك الولد ابن المدرس. Мына бала мұғалімнің ұлы. Мына бала мұғалімнің ұлы. تلك ساعة من سويسرا. Бұл сағат яқта Швейцариядан деп тұр. تلك الساعة من سويسرا болады. Яғни бұл сағат Швейцариядан. هذا بيت деп тұр нәжде للمهندس. هذا البيت للمهندس болады. Ары қарай هذا القلم لعباس болады. Бұл қалам Аббастікі. ذلك الرجل مؤذن болады. Бұл кісі азанша. ذلك الرجل مؤذن. هذه بيضة. هذه البيضة كبيرة. هذه البيضة كبيرة. бұл жұмыртқа үлкен. هذا المنديل وسخ. هذا المنديل وسخ болады. бұл бетрамал кір, лас. هذه الحقيبة للمدرس. бұл сөмке мұғалімдікі болады. Төртінші жаттығу. اقرأ المثال الآتي ثم كون أسئلة وأجوبة مثله. Мысалға яқта суреттері кітап деген. Енді сөз түріне жеді. Лиман хадал китаб. Мына кітап кімдікі? Хадал китаб ли Мухаммадин. Бұл кітап Мұхаммадікі. Яқта адамдардың аттары берілген, яқта сурет берілген. Мына суреттегі зат, назат кімдікі? Назат Аббастікі. Назат кімдікі? Назат Алидікі деп жасаймыз. Яқсына қалам. Лиман хадал қаламу. Сұрақ не жерге? Лиман хадал қаламу деп жазасыз. Не жаққа? Хадал қаламу. Турасы мынау сияқты. هذا القلم لعباس деп жазасыз не жерге? مفتاح. لمن هذا المفتاح жазасыз. هذا المفتاح لعلي. عليдікі деп жазасыз не жерге? Бұл кілт Алидікі. لمن هذه السيارة. бұл машина кімдікі деп жазасыз. Не жерге? هذه السيارة للمدير деп жазасыз. бұл машина директордікі. لمن هذه البقرة. бұл сиыр кімдікі деп жазасыз не жерге? Не жерге болса هذه البقرة للفلاح болады. Не жерде айтып кететін нәрсе. لعباس деген былай жазылады. لعباس. Али де солай жазылады. لعلي. Ал әлиф ләммен келген сөздерде мынандай болады. Лил екі ләм қосасыз, мудир. Жарайды. Әл-фәллах деген сондай. Лил фәллахи. Жарай ма? Нәжде. Лил нәжде. Енді почеркіме айыға бермейсіздер. Мешкіме жаза алмаймын дұрыс. Әлиф ләм жоқ жерде ли ғана болады да. Әлиф ләм бар сөздерде лил болады да. Жарай ма? Лил. Жарайды. حقيبة. لمن هذه الحقيبة؟ هذه الحقيبة للمدرس деп жазасыз нәжге. كرسي. لمن هذا الكرسي деп не жазасыз нәжға. هذا الكرسي لعمار деп жазасыз. دجاجة то есть
لمن هذه الدجاجة بل طوق كمدك هذه الدجاجة بل طوق لبنت الفلاح بل طوق يجنشنن قزنك لبنت الفلاح يجنشنن قزنن طوغايا لمن هذه الساعة نجرس بل ساعة كمدك هذه الساعة لابن المدير هذه الساعة لابن المدير بل ساعة ديريكتورتن أولونك دبرس هذه الساعة لابن المدير نجي لابن المدير بلايزلت نجي لام بلايزلت بولد لابن المدير بوتا بيت لمن هذا البيت بل يكم دك هذا البيت للطبيب ألف لام ترما يكلم بوتا للطبيب بوتا لمن هذه الملعقة بل قاسقم دك هذه الملعقة للطالب هذه الملعقة للطالب بل قاسق ستودنتك تأمل الأمثلة الآتية келесі мысалдарды ойлап қараңыз ой жүгіртіңіз назарға البيت үй في البيت үйде من البيت үйден إلى البيت үйге үй үйде үйден үйге المستشفى аурухана في المستشفى ауруханада ішінде яғни من المستشفى ауруханадан إلى المستشفى ауруханаға больницаға больницадан больницада больница أمريكا في أمريكا أمريكادا من أمريكا أمريكادان إلى أمريكا أمريكاغا ألمانيا جرمانيا في ألمانيا جرمانيادا من ألمانيا جرمانيادان إلى ألمانيا جرمانياغا нәжде фи деген кәсіралы қылады дедім, бірақ нәжде кәсіралы болып тұрған жоқ. Себебі я әріпі хуруфул айлаға жатады. Я әріпі әлиф, вау, я әріптері хуруфул айлаға жатады. Бұлар харакат көтермейді. Егер бұлардың сөздің соңында келсе, соңында ғана емес, ортасында болсын, сөздің соңында осы мынау сияқты келсе, сөздің соңында ғана келіп тұр, осы мысалды ғана айтайық. Олай сөздің соңында келетін болса, бұлардың харакаты өзгеріп кетеді, харакаты түсіп қалады да, алдыңғы әріпқа осының харакаты беріледі. Мусташфа. В общем, мына әріптер харакат көтере алмайды ғой. Сондықтан мына жерде негізі яйдың өзінің харакаты бар, бірақ ол айтылмайды. Осы түсіп қалу себептері бар деген сияқты. Мына Америка, Алмания деген ол проще, бұлар просто араб тіліндегі сөздер емес. Бұлар араб тіліндегі сөздер емес, сондықтан арабтың харфчарларына бағынбайды. Бірақ та бұларға әлифлам жалғанады. Мысалы, минал ябани деп айттық қой бағана. Япониядан деген минал ябани болды. Япония деген сөзге әлифлам жалғанып тұрады. Сол кезде әлифлам жалғанғандықтан и түседі. Әлифламсыз келсе, араб тіліндегі емес сөздер, онда бұл и түспейді. Сол ғана. Иқра уактуб, оқыңыз және жазыңыз. Әдәт табибу мин Инкилтера. Бұл студент Британиядан. ذهب حامد إلى فرنسا. حامد فرنسا кетті. محمود مريض هو الآن في المستشفى. محمود سرقت أورو. هو الآن ол қазір больницада, ауруханада, аурухананың ішінде, ауруханада яғни. ذهب عبد الله من ألمانيا إلى إنكلترا. деп бағана нәжде Инкилтера деп тұрады екен. Кей кезде Абдуллах Германиядан Британияға кетті. Абдуллах Германиядан Британияға. Абдуллах Германиядан Британияға кетті. Барды. هذا الكتاب لعيسى. бұл кітап Исанікі. وذلك الكتاب لموسى. ана кітап Мусанікі. هذا المهندس من أمريكا. бұл
инженер Америкадан. Мен Америкадан. Мен Қазақстаннан. Деген сияқты. Мына жерге меннен кейін Американың орнына кез келген нені қоя бересіз, болды. Иқра, жазыңыз. То есть оқыңыз. السبورة أمام الطالب وهي خلف المدرسة. مدرسي то есть. Тақта оқушының алдында, وهي ол тақта خلف المدرسي. Тақта мұғалімнің артында, бірақ оқушының алдында. Оқушы тақта қарап тұр ғой. Жай оқыңыз дейтін аны. Хальфа, амама, хальфа дегендерді. Айна сайяратул мударриси. Мұғалімнің машинасы қайда? Хия амамал мадрасати. Ол мектептің алдында. Машина мектептің алдында. Амама деген, хальфа деген сөздер көрсетіп отыр. Айна байтул имами. Имамның үйі қайда? Айна байтул имам. Имамның үйі қайда? Байтул имами хальфал масжиди. Имамның үйі мешіттің артында. Хальфал масжиди. Хальфа амама деген сөз көрсетіп отыр мысалмен. Айна жаласа хамидун. Хамид қайда отырды? Хамид қайда отырды? Жаласа хальфа махмудин. Отырды артына Махмудтың артына отырды. ذهب عمار إلى المسجد وجلس أمام المحراب. Аммар мешітке барды да отырды михрабтың алдына. Яғни Аммар мешітке барып михрабтың алдына отырды деген сөз ғой. Аммар мешітке барып михрабтың алдына отырды. Михраб деген ана қыбла тарапында стенаның ішіндегі домалақ тұрады ғой, сол михраб деп аталады. Енді 9-шы дәрісте иншаллах өтеміз. Алла тағала басыңызға жеңілдік берсін, бауырлар. Оқып үйреніңіздер. Сондай-ақ каналымызға дамуына, осы каналдың дамуына көмектесеміз десеңіздер, нұр үстіне нұр карточка данныйларымызды қалдырамыз иншалла. Жақсы істе бірге болайық. Ва ахиру дағуана анил хамдулиллахи раббил аламин.